Ахмет Байтұрсынұлы атындағы орта мектебінің бастауыш сынып мұғалімі Сұлтанова Калима Оразғалиевна. Математика 3 сынып. Сабақтың тақырыбы бекіту. Қосымша тақырып көлдер. Оқу мақсаттары: бөліндінің бір разрядына 0 болатын кезде 3 таңбалы санды бір таңбалы санға бөлу алгоритмін және кері амал алгоритмін қолдану. Әріпті, санды өрнектерді салыстыру. Оқушылар, сіздер 3 таңбалы санды бір таңбалы санға көбейту және бөлу алгоритмін қолданасыңдар. Оқулықтарыңыздың 23 бетіндегі бірінші тапсырмаға қарайық. Қазақстанда 50 мыңға жуық көл бар екенін білесің бе? Олардың 9-ы ірі көлдер. Өрнектердің мәнін тауып, өсу ретімен орналастыр. Сонда суының емдік қасиеті бар көлді анықтайсың. 154 пен 5-тің көбейтіндісі, 740 пен 4-тің бөліндісі, 235 пен 4-тің көбейтіндісі, 580 мен 4-тің бөліндісі, 145 пен 6-ның көбейтіндісі, 350 мен 2-ның бөліндісі. Осы өрнектердің мәнін өсу ретімен орналастырыңыздар. Қандай сөз шықты? Алакөл. Дәптермен жұмыс. Келесі тапсырма: баған түрінде жаз және есепте. Дұрыстығын тексер. 175 пен 4-тің көбейтіндісі, 115 пен 6-ның көбейтіндісі, 870 пен 6-ның бөліндісі, 690 мен 5-тің бөліндісі, 225 пен 4-тің көбейтіндісі, 114 пен 5-тің көбейтіндісі, 920 мен 8-тің бөліндісі, 390 мен 2-ның бөліндісі. Баған түрінде жазып, есептейсіздер. Үйге тапсырма. Оқулықтарыңыздың 24-ші бетіндегі нөмірі 8-ші тапсырма. Амалдардың орындалу ретін анықтап, есептеп шығарасыздар. Дескриптор амалдардың орындалу ретін анықтайды, есептеп шығарады.